Биыл тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың еуразиялық бастамасына 25 жыл. Мәскеу мемлекеттік университетінде жарияланған бұл игі бастама қазірде іске асып жемісін бере бастады. Биыл еуразиялық экономикалық одақ 5 жылдық мерейтойын атап өтеді. Бүгін Нұрсұлтандағы Назарбаев орталығында идеядан шынайы бастамаға атты халықаралық конференция өтіп, осы тарихи оқиғаның мән мағынасымен бүгінде қол жеткізілген жетістіктері сөз болды. Виктор Садовничидің Мәскеу мемлекеттік университетін басқарып келе жатқанына 30 жылға жуықтады. 1994 жылы Нұрсұлтан Назарбаевтың аталған оқу ордасындағы еуразиялық бастамасы туралы айтылған жиынын жүргізді. Бүгінгі конференциядағы басты спикерлердің бірі. Бүгін біз сол кездегі тарихи оқиғаны еске алып, оның нәтижелері мен жетістіктерін талқылау үшін жиналдық. Нұрсұлтан Назарбаев біздің университетіміздің үлкен досы. Ол Мәскеу мемлекеттік университетінің құрметті профессоры, құрметті докторы. Қазір университетінің Қазақстанда бөлімшесі жұмыс істейді. Жиын делегаттарына Нұрсұлтан Назарбаев пен Владимир Путин арнайы құттықтау жолдапты. Елбасы лебізін президент әкімшілігі басшысының бірінші орынбасары Дархан Халетаев оқып берді. Қазіргі еуразиялық экономикалық одақ сыртқы сауда айналымы 750 миллиард доллардан асатын үлкен нарық. Оның ішкі жалпы өнім мөлшері 2 триллион долларға жетті. Жақын болашақта біз бұл одақта Еуропамен дамып келе жатқан Азия арасындағы сенімді көпір ретінде көріп отырмыз. Конференция қатысушыларына сәттілік тілеймін. Нұрсұлтан Назарбаев. Еуразиялық экономикалық одақта қазір 180 миллион халық тұрады. Әлемдегі қазба байлықтың төрттен бірі осында. Әр мемлекет қазіргі жаһандық үрдістердің барысында жеке түрде дамып жүре алмайды. Мына серіктестік, ынтымақтастық бұл қазіргі жаһандық үрдістердің негізгі сұранысы. Сондай-ақ конференция барысында Қазақстанның азаматтық альянсы мен Ресей қоғамдық палатасы әріптестік орнату туралы уағдаласты. Бұл да елбасы негізін салған еуразиялық бастаманың бір мысалы. Дулат Абибуллаев, Жаслан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.